Хабар арнасына жаңадан қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Біздің бүгінгі жаңа күннің қонағы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, театр және кино актері Болат Әбділманов ағамыз. Қайырлы таң, Болат аға. Қош келдіңіз. Жалпы, Болат аға, сіздің әрбір таңыңыз әдетте қалай басталады? Жаттығу жасайсыз ба? Әлде мүмкін бірден таңғы асты ішуге кірісесіз бе? Қалай өтеді? Енді таң әрқалай, жұмыс кезінде ерте тұрасың. Жұмыс жоқта кішкене маужырап, біраз жатқанды жақсы көресің. Соңғы енді сол бұрыннан келе жатқан әдет аздап кішкене дене қимылдарын жасап дегендей. Сонан кейін жаңағы кухня жақтан команда келеді. Шай дайын деген. Сол кезде жүгіріп түсесің. Сонан кейін кәдімгі шайын ішіп, шып-шып терлеп, содан кейін көңілің көтеріліп. Болат аға, адам жасына жас қосылған сайын жалқау болады дейді, рас па? Мүмкін енді жасына жас қосылған сайын жалқау болатын шығар, бірақ енді ол да адамына байланысты ғой жалпы. Мен мысалы бұрын осыдан бір 10 жылды алсам, бір текстарды жаттау керек болған кезде, дайындалу керек болған кезде кішкене созып-созып дайындалатынмын. Қазір енді кішкене театрдан қолым босағаннан кейін бе, мысалы маған қазір бір кинодан басқа бірдеңеден жаңа текстер берілсе, мен сол уақытта тез жаттап алуға тырысамын. Бірақ енді мынау физикалық жағынан мүмкін адам жалқау болатын шығар, бірақ мынау жасын келген сайын мынау сезіну, жаңағы ертең жастардың ортасына барған кезде бұрынғыдай жас емессің, сөзден шатыссаң, болмаса жаңағылардың айтқанынан жас режиссердің көңіліне шықпай жатсаң, ертең өзің ұят болады деген бір не болады да, арқаңда бір жүк тұрады. Яғни өзіңізді қамшылап тұрасыз. Қамшылап тұрасың, иә. Болат аға, енді сіздің шығармашылығыңызға келетін болсақ, қазіргі кезде немен айналысып жатырсыз? Енді мен қазір енді сол кино жағындамын ғой негізі. Сол енді бір екі үш киноның маңайында жүрмін қазір. Ермек Тұрсыновтың жаңа бір Қайыржан деген жас жігіт. Содан кейін мына бір 100 сериалы, сериал жаңағы Қара шаңырақ деген. Сондай кинолардың маңайында сериалы бар, киносы бар, әйтеу бұйырған нәрседен қалмай жүрміз енді. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, сериал, яғни телехикаялар ғой. Иә. Жалпы біздің Қазақстанда шығарылып жатқан телехикаяларға деген өзіңіздің көзқарасыңыз қандай? Көңіліңіз тола ма? Енді оны әрине бір сызықпен сызуға болмайды. Оның шынында да көрерменнің көңіліне шығып жатқаны да бар. Болмаса бір өтірік оқиғаларды құрастырып, адам сенбейтін бір нәрселер жасап жатқаны да бар. Бірақ енді әйтеу қазақ телевидениесі болсын, қазақ киносы болсын, қазір ізденіс үстінде ғой. Сондықтан ізденген кезде енді былай да кетеді, былай да кетеді. Енді менің бір ақ нәрсе айтатыным, әлгі кім болса да өзінің маманның иесі болса екен. Қазір өзін өзі продюсермен деп атап алады да, олар өнердің де қатысы жоқ, киноға да қатысы жоқ. Оның бар шаруасы жаңағы заказчиктен қаражатты алады да, содан кейін сол мына жақтағы адамдарға аз беріп, болмаса мүлдем бермей, әйтеу көшеде жүрген бір таныстары солар киноға түссе, тегін түссе де мәз болады. Сол әйтеу өзінің қалтасында қалдыру. Продюсер деген сөздің мән түсінбейтін продюсерлер бар қазір бізде өте көп. Ал енді мысалы Еуропа, шетелге қарасақ, продюсерлер алған ақшасын, заказчиктен алған ақшасын, ол түгел бір тиынына дейін бірінші киноға құяды. Сонан кейін барып киноны шығарады, прокаттайды, керемет кино түсіреді, сонан кейін барып тапқан қаржысын есептей бастайды. Ал біздің қазіргі продюсерлер алған ақшаны ол ана киноны түсірмей жатып қалтасын қампайтып алғанды ойлайды да. Сол қай заманда болса да актерларды сол арзанға түсіру, бір сүйек лақтыра салу, болмаса бір көшеден мүлдем қатысы жоқ біреулерді түсіріп, сөйтіп өзінің жаңағы қарнын қапайтқан жақсы көретін режиссер, продюсер сымақтар көп қазір. Сондықтан осының бәрі киноның мына бір жасандылыққа, сериал болсын, кино болсын, бір қараптан қарап отырып жасанды нәрсе адамның жүрегін айнытады. Соның бәрі шынайы болмағаннан кейін, шынайы өмірден алынбағаннан кейін адамның көңілі толмайтын кездер болады. Ондай сериалдар да бар. Біздің білуімізше сіз тарихи рөлдерді сомдаған жақсы көресіз. Немесе сіздің бағыңызға сондай рөлдер көп келе ме? Жалпы өзіңіздің кинодағы бір сомдағыңыз келетін, ойнағыңыз келетін рөл бар ма жалпы? Енді ол ойда жүрген армансыз адам болмайды ғой. Енді актердің арманы тіпті асқақ болады. Бірақ енді сұраушының сүйген асын кім береді? Бірде былай ойнайсың, бірде былай дейсің, оны сенің қолыңда тұрған жоқ. Сені бағалайтын басқа бір көз, режиссер, жаңағы продюсер деген адамдар. Сондықтан олар сені қандай жағдайда көреді, сондай жағдайға барасың. Енді ол арман көп, бірақ енді оның бәрін айтып, жаңағы осындай рөлді ойнағым келеді деген
оны жаңағы өзім онша былай бір ырымға санаймын. Жалпы кім болса да сол бір қазақтың мұңықтайтын, жоғын жоқтайтын, осы қазақтың жүрегінде жүрген, көрерменнің көңілінде жүрген нәрсені айтатын бір образдар болса деп армандаймын. Енді кинода жұмыстың көп болғаны жақсы әрине, бірақ театрдағы қызметіңізді сағынбайсыз баға? Енді сағынасың ғой, адам өзіңдің бір жерде тұрып басқа бір жаққа көшіп кетсең көшіңді де сағынасың. Өйткені адам, біз енді өнер адамдары тез үйренеміз ғой маңайымызға, ұжымға, коллективке деген сияқты. Әрине сағынасың, бірақ енді мен басқаларға қарағанда бір бәсім жоғары, өйткені мен басқа жаққа кетіп қалған жоқпын. Театрдан мүлдем кетіп қалған менің тұрғыластарым, замандастарым болды. Олар мүлдем басқа салаға кетіп қалды. Бір қиын заманда. Мен енді театрдан кеткенімен сол бәрібір өнердің қара қазанында қайнап жүрмін деп ойлаймын. Сол кино жағында, сол жаңағы өзім сағынған актерлармен кинода серіктес боламын. Театрға барып тұрамын, спектакльдер көріп тұрамын. Сондықтан сағынасың, сағынғанмен, бірақ енді мына жақта жұмыс болғаннан кейін жаңағы сағыныштың мауқын басасың. Ең басты нәрсе актерға бос жүрмеу. Актерді өлтіріп оп оңай, егер елемей қойса ешкім, ешқандай режиссер. Актер жаңа жоқ деген сөз. Сондықтан айту Құдайға тәуекел, енді әзірше ұсыныстар бар. Осы киноға кеткен 7-8 жылдың ішінде бір 30 шақтан аса киноға түскен екен. Жылында бір 3-4 кино, сол айту соғанда тәубе деймін. Отаға сізді көпшілігі эмоция адамы дейді. Жалпы эмоцияға берілудің кедергісі бар ма? Енді ол мамандыққа келгенде эмоция керек. Мынау ішкі сезімдер, ол мынау актер ретінде әлгі бірден жаңағы образды сезіну, ойнаған мынау актерлік нерв, актерлік мінез, жалпы актер деген өзі мінезге бай адам болу керек. Сол арқылы ол қаншама образдар жасайды. Сондықтан енді мен өз басым мынау әлгі болбыр, бос, табанның бірі жоқ, не айтар ойы жоқ болып, сондай болып жүрген өнер адамдарын өзім жалпы өнерге бұлар жай келген, кездейсоқ келген адам деп есептеймін. Өйткені актер деген сондай қызуғанды, әр нәрсені ақты, ақ, қараны қара деп айта білу керек. Өмірде тұлғалық қасиеттер болмаса, ертең сахнада сен үлкен ұлыларды ойнау үшін сенің өмірде өзің қалыптасуың керек, тұлға бол. Айтатыныңды айта білу керек. Сонда айтып өткен ақындарман бар ма дегенде, ішіңдегіні айтып жүрсең, ішіңде таза жүреді. Басқалар да сені өзіңде сол бір формада жүресің. Өйткені сен біреуге ескертіп айтсаң, ертең ол сені сынауы мүмкін. Сондықтан сол сынамасын деп, әр уақытта өзіңнің мынау әлсіз жақтарын көрсетпеуге тырысасың. Сондықтан енді өнерде ол көмектеседі, бірақ өмірде ол көп жағдайда керісінше басқа әсерін тигізіп жатады. Өмірде мынау сабырлы адамдар, кеңінен ойлайтын адамдар, олардың өмірде жолы отбасында болсын, ортасында болсын, олардың өмірі жақсы қалыптасады. Ал бізде көп жағдайда сол өмірде күйіп кетесің де, содан сондай болып жатады әрине. Аға, ал сіздің ізбасарларыңыз, шәкірттеріңіз бар ма? Енді мен өз басым жеке былай шәкірт дайындап жүрген жоқпын, бірақ енді мысалы мені ұстазым кім десе, мен маған сабақ бермеген адамды да ұстаз деп айта аламын. Өйткені сондай болуға тырысасың, еліктейсің, сол адамның бір актердің бір жақсы қасиеттерін алып, шіркін сол актердей болсам ғой деп жаңағыны өзіңе бойыңа жаңа қалыптастырсаң, сол адамды ұстаз деп айтуға болады. Сондықтан енді былай кездескенде жас актерлар, аға, ана мынау деп айтып жатады, енді сізге осындай осындай деп, соларды енді шәкірт деп айтуға болады. Жалпы өзім былай сабақ беріп, кәдімгі заңды түрде құжатпен жаңағы шәкірт дайындаған емеспін. Дұрыс, ал енді білеміз, бірнеше ұл қыздың әкесісіз, ардақты әкесісіз. Енді осы ізіңізді қуған балалар бар ма жалпы? Енді балалардың бәрі, баланың бәрі бала кезінде талантты ғой енді. Бірақ енді бір ұл бар енді, ұл да бар, қыз да бар енді, өнерге қарай бейім болып жүрген. Бір екі киноға түсті бір ұлым. Бірақ енді мен өз басым мынау кейде болады, жас балаларды ән айтуға шамасы келсін келмесін, өнерге ыңғайы келсін келмесін, осы сүйрелеп, баланың да мазасын алып, өзі де еш шығып жүрген ата-аналарды көргенде кейде ойлаймын. Ол талант деген, ол жетектеген тазы аңалмайды. Оны бәрібір былай жіберсең де талант өзі жарып шығады. Болат кезде қын түбінде жатпайды деген мына өнерде мұнарлыған. Сондықтан оны сүйремей-ақ, егер шынында да қабілеті болса, ақырын-ақырын былай байқап көруге болады. Ал енді осы сол баланы, ертең ол актер болмаса мүмкін бір керемет инженер болар. Мүмкін әйтеуір бір өмірге бір кірпіш болып, бір жақсы қаланар, басқа мамандық иесі болар. Сондықтан сондай жағдаймен адасып жүрген адамдар да бар. Бірақ мен өзім балалары, сол жаңағы ұлым бір екі үш киноға түсті. Мен оның біреуін де апарған емеспін. Байқауға барғанда білмеймін. Шешесі мен
екеу маған айтпай былай барып түсіп сол бір екі үш киноға түскен ол бар. Ал сол киноларды көрдіңіз ба? Иә, көрдім. Анау Аңшы бала деген кинода екінші рөлде ойнады. Ол кинонда мынау Америкада балалар киносының ішінде бас жүлдені алып келген кино ол. Жары режиссер өте талантты жігіт, Ержан деген. Сол кинодан мен мысалы сол киноға түскенде барып бірақ білдім мысалы. Оны ешқандай баламды мен анда апарып, мында апарып ондай неткен жоқпын. Сондықтан сол енді кім біледі енді өзің су ішкен құдығыңа түкірме дейді. Егер өнерді жалғастырып жатса, менің алдымдағы аталарым, әкелерім де ондай болған. Олар жалғастырып жатса, мен оған батамды беремін әрине. Шынай өнердің адамы болса. Ал енді жай өнерде ермек үшін бір қызығушылықпен қарайтын болса, ол әрине ол өмірде өз орнын таба алмайды. Аға, ал сіз өзіңіз актерлік мамандыққа қалай келдіңіз? Енді актерлік мамандыққа енді сондай бір сондай бала кезден армандадым, осы актер боламын деп басымды тауға да ұрдым, тасқа да ұрдым деп айта алмаймын. Мен оның бәрі бір Алланың жазуы болар деймін. Енді бір оқу бітіргеннен кейін бізді жаңағы направление дейді ол уақыттарда сондай бір өнер оқу орнына жіберген, сол жақта оқып жүрген жерімнен осы Рабиға Мұқайқызы Қаныбаева деген апай сол жерден байқап қалды мені, кім біледі. Әйтеу сен актер болуың керек, актер болуың керек деп әйтеу қолымнан жетектеп әкелді. Бірақ оған еш өкінбеймін. Сондықтан ол ұстазыма үлкен рахметімді айтамын. Ол бір жағынан құрметті көрермендер, Болат Әбділмановтың әкесі Қазақстанның халық әртісі екенін ұмытпағайсыздар. Әкенің қанымен сіңген дүние болса керек. Мамандық мәселесін айтып жатырмыз. Егер сіз актер болмағанда Болат Әбділманов кім болар еді? Болат Әбділманов актер болмағанда бәрібір актер болар еді деп ойлаймын. Енді мен жалпы өзім жаңағы айтып жатырсың, әкем де анам да өнер адамдары. Бірақ мен ол кісілердің қолында тәрбиеленген жоқ. Мен ауылда әкемнің ағасының қолында, әжемнің қолында тәрбиеле өстім қазақи ауылда. Бірақ енді жаңа өзің айтқан әкенің қаны ананың сүті деген бәрібір осы өнерге әкелді. Сондықтан қазақ айтады ғой, құдайсыз қурай да сынбайды дейді. Яғни осының бәрі кездейсоқ ештеңе жоқ. Яғни сол анам өмірге әкелген алты баланың ішіндегі бесеуі өз тәрбие берсе де ешқайсы өнерге барған жоқ. Ал мен басқа отбасыда, басқа ауылдық тәрбиеде жүріп, мен Алла тағала осылай әкелді. Сондықтан мен енді басқа мамандықты, актерліктен басқа мамандықты мен өз басым мамандық деп есептеймін. Актерлік деген нағыз мамандықтың төресі. Ол кімді ойнайсың, қандай образ жасайсың, қалай түрлендіресің. Ол менің енді өмірлік қандай қиын болса да, өмірімді қайта бассам да, осыншама қиындықты тура солай болады десе, бұдан екі есе қиын болады десе де, мен осы актерлікті таңдар едім. Болат аға, соңғы сұрақ, театрға қашан ораласыз? Онда бір құдай біледі. Ол жаңағы кейбір актерлер болады, театрдан шығып кетеді, одан кейін бір 5-6 айдан кейін қайта келеді, одан қайта шығып кетеді, одан қайта келеді. Мен ондайды өз басым, егер шынымен мені театрға керек қылып, ай, сен осындай бір театр кеткен кезде бір оғы едің, кішкене бір оғы босаңсып тұр, осы рөлді келіп ойна дейтін ұсыныс болса, әрине мен барам. Ал енді өзім ары жазып кеттім, енді қайтадан мені алыңдар деп одан қайта шығып, ондай табиғатында жоқ. Әзірше осы өміріме де тәуба деймін. Аға, салиқалы сұхбатыңызға көп рахмет. Біз сіздің жаңа киноларыңызды, жаңа образдарыңызды асыға күтеміз, қуана-қуана тамашалаймыз. Енді біздің көрермендерімізге айтар тілегіңіз бар болса, мархабат. Жақсы енді. Біздің көрермендер енді көбінесе мынау жаңағы кинодағы әр елдің, үнделінің, басқа да мынау түріктердің киносына біздің көрермен өзі бір сондай бір тез көнгіш қазақ халқы өзі сондай әр нәрсені бірден қабылдайтын халық өзі мынау сорғыш сияқты. Сондықтан енді біздің де киномызды көретін көрермен болса, әрине ол үшін жақсы дүниелер керек, ұзақ сериалдар керек, жаңағы Қытайдың басқаның да. Сондықтан енді көрермендер өзінің өнерінен ажырамасын. Адам жаңағы ішкі жан дүниесі рухани байу үшін өнер, кітап оқу керек. Сондықтан аман болайық, еліміз бай болсын, әр отбасында амандық болсын. Әркімнің өзінің армандары бар, сол армандарыңызға осы көктемнің бір керемет арайлы күндерінде көктемдей жарқырап, мынау жаңа күнде наурыз айында бәрімізде бір ерекше үмітпен жүрміз өмірде, сол үміттеріңіз ақталсын. Бәрекелді, өте бір жақсы керемет сұхбат болды. Ең бастысы деніңіз сау болсын, халқыңыз сізді жақсы көреді.